Армысыздар алашырта. Есенсіздер ме еңселі қазақ елі? Жаңа күнің біздің бағдарламамен ашқан барша ағайынға қайырлатан дейміз. Я, таңдарыңыз арайлы, күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпен әріптесім Елдар Серікбай. Және қылықтығыз Мақпал Исабекова жаңа күннің жаңа парақтарын өздеріңізбен бірге ашатын болады. Жаңа оқу жылының бүгін 3-ші күні, яғни 3-ші қыркүйек күн сәрсенбі. Үш ай жазғы демалыстың әсерінен шыға алмай балапандарымыз мектепке бару үшін ұйқыларынан оянып, қатарымызға қосылып жатса, білімге толы бәлекті күн болсын дейміз. Ал ұл қыздарын мектепке дайындап жатқан ата-анаға күндеріңіз сәтті өтсін деген тілекпен. Хабар арнасындағы халыққа берер мол таңғы ақпараттық бағдарламаны бастаймыз. Жаңа күннің жаңа сағаттарын жағымды жаңалықтармен бастайық. Айқын Төлепбергеннің тыңдармандары назарына таяуда алматылық сері өзінің кезекті бейнебаянын түсіріп бітті. Бейнебаян жалаңаяқ қыз әніне түсірілген. Романтикаға толы аталмыш шығармашылық туынды құтты бір шетелдік кинофильм секілді. Олай дейтініміз рөлдерді сомдап шыққан қыз бен жігіт Голливудтың әртістерінен аумайды. Бір қызығы жалаңаяқ жүрген аруды көре алмадық. Есесіне көрген көз қуанатын, ойды арбайтын сымбатты аруды байқадық. Әрине бұл біздің пікір. Сынаудан да лақпыз. Бастысы бейнебаянның сапалылығында әрі өнер иесінің өз көңілінен шығуы. Енді шайқын жаңа туынды құтты болсын. Біздің бір қатар танымал тұлғалары ғаламтор желісінде тастай салқын екішелек суды үстеріне құйып видео жасауда. Олардың қатарында әзілкеш жастарды қолдаушы қазақ тілді көңілді тапқырлар клубының президенті Есен Елеукен және оңтүстіктің серісі тележүргізуші Асхат Садырбай, танымал продюсер Баян Есентаева мен әнші Сәкен Майғазиев тіпті ақын Қалқаман Сарин мен актер Бекжан Тұрыс та бар. Бұл қатарды әнші Мақпал Исабекова да толтырып тұр. Әнші тіпті өзгелерден ерекше болу ниетте гастрольдік сапармен барған Екібастұз қаласының барша жастарын үстеріне жаппай шелекпен су құю үшін флешмоб ұйымдастыруға шақырды. Екішелек мұздай суды үстіне құйғанның несі қызық деп таңғаларсыздар, түсіндіре кетейік. Асылында бұл ағылшындардан келген Ice Bucket Challenge акциясы. Әлем танымалдары Лугерика дертіне шалдыққандарға қолдау ретінде үстілеріне мұз қосылған су құюды үрдіске айналғандарына біраз уақыт болып қалды. Мұндағы басты мақсат адам бойына ұзақ жылдар ішінде жаймен пайда болатын амиотрофикалық ұмытшақтық дертіне шалдыққандарға психологиялық материалдық жәрдем көрсету. Бұл акцияға бұған дейін әлемнің Леброн Джеймс, Кевин Гарнет, Лионел Месси, Неймар және Криштиану Роналду сынды танымал спортшылары қатысқан еді. Сондай-ақ Билл Гейтс, Марк Цукерберг, Леди Гага, Бритни Спирс, Джастин Тимберлейк есімді жұлдыздар үстілеріне мұздай су құйған болатын. Айта кету керек, ереже бойынша эстафетаны алған жан $10 көлемінде қаржыны Лугерик ауруына шалдыққандарға құрбан етіп қайырымдылыққа жұмсау керек. Ал егер салқын суға малынудан бас тартса, ол $100 көбейеді. Сондықтан отандық жұлдыздар екі шелек мұзды суды үстілеріне ереже бойынша құйып жатыр деген ниеттеміз. Қазына Абдығаппар, жаңа күн. Биылғы 2014 жыл Алматыда қала басшыларының ұсынысымен білім беру жылы болып жарияланған. Алматыда заман талабына сай мектептер салынып, білім беру мекемелерінің материалдық техникалық базалары жаңартылуда. Жыл сайын білім саласына бөлінетін қаржы көлемі де артып келеді. Мәселен, жылда дәстүр бойынша өтетін білім саласы қызметкерлерінің тамыз конференциясында ұстаздардың еңбек ақысын көтеру туралы келелі мәселелер көтерілді. Оның айқын дәлелі 800 алматылық ұстаз 300 мың теңге көлемде сыйақы алды. Осындай жақсы бастамалар еліміздің өзге де аймақтарында да орын алып жатыр деп сенеміз.
Остаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Деп хакім Абай айтқандай, мұғалімдер мен тәрбиешілерге бала тәрбиесінде үлкен талап қояды екенбіз. Олардың да мәртебесін көтеріп отыруға тиіспіз. Десекте бала оқытуды барлығынан биік қоятын ұстаздар қауымы үшін оқушының алған білімінен артық ештеңе болмайды ғой. Әрине, бүгінгі білім, ертеңгі болашағын. Мектепке жиналып жатқан оқушыларға дәл қазір бүгінгі күннің ауарайы қызық болып тұрып деп ойламайсын ба, Мақпал? Олай болса, бүгінгі күннің ауарайына назар салайық, Елдар. Керемет. Сыры көп әрине, ішкі жан дүниесі мінсіз адамның сұрты да сұлу болар сөзсіз. Дегенмен, әрбір нәзік жанды арудың тек өзі ғана білетін сұлулық құпиясы бары жасырын емес. Сұлулық зертханасының бүгінгі кейіпкері Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, жүргізуші Марал Мұхаммед Қалиева қарапайым хәм қызықты тоник туралы айтып береді. Бет терісін әрлендіретін, жұмсартатын және жасартуға өте пайдасы зор. Үй тұрмысында пайдаланатын тоник бар, соны қалай жасау керек екенін сіздерге көрсетіп өтейін. Оған бірінші табиғи таза бал керек. Ол міндетті түрде гүлді, таулық болуы міндетті емес, табиғи таза бал болса өте орынды. Және қайнаған су болмаса, кәдімгі минералды газсыз су. Бөлме температурасындағы олда мұздай болмау керек. Табиғи бал барлық ауруға ем екені белгілі, ал су тіршілік көзі. Сондықтан бұл қоспа бет терісі үшін пайдалы болары сөзсіз. Екі қасық бал саламыз. Балды суға араластырып, жаңағы минералды газсыз суымызға, немесе қайнаған суға балдың үстіне құямыз. Көп құймаймыз. Жаңағы бір бетті жуғанға жарайтындағы бетіп қана құямыз да. Бір келкі болғанша араластырып, балды сумен бірге еземіз. Бір келкі болу керек. Міне қарапайым ғана қоспаны саналы уақытта жасауға болады екен. Дайын болған тоникке косметикаға арналған мақтаны матырып, бетті сүрту керек. Бұл тониктің пайдасы қандай? Біріншіден күні бойы косметикадан, макияждан шаршаған бет терісінің демалуына үлкен көмегі тиеді. Бетіңді әрлендіреді, бет терісін жұмсартады, жасартады, және сондай-ақ бір ерекше өзінің табиғи қалпына келтіреді. Демалтады бір сөзімен айтқанда. Ал былай айтсақ, енді балдың кез келген нәрсеге пайдасы орасан зор деп білем. Сондықтан еші мына суға араласқан бал бетімізге жабысқақ болады деп қорқудың қажеті жоқ. Жасап көрсеңіз, өзіңіз куәсі боласыз. Олай болса, құрметті арулар, Марал ханымның бүгінгі кеңесі кәденізге жарайды деген сенімдеміз. Айтпақшы, осы сәтті пайдаланып, кейіпкерімізге сұлу болу үшін не істеу керек деген сұрақ қойдық. Кез келген әйел сұлу болу үшін әрине күтіну керек деп ойлаймын, бірақ біріншіден көтеріңкі көңіл күй керек. Мына ішкі жан дүние
қатты мұңаймау керек. Мұңайған сайын адам басыла береді. Сондықтан әр күні таңертең тұрғанда әр таңымыз арайлап атсын, бүгінгі күніміз шуақты болсын деп тілек айтып жатамыз ғой. Мінекей соның бәрін өте орында айтылған. Себебі көңілді жүрсең сұлу болып көрінесің. Рас, көтеріңкі көңілкей сұлулықтың кепілі. Сондықтан әрдайым күлімдеп жүру керек. Ең бастысы, көңіліңіз кіршіксіз таза, ал күлкіңіз шынайы болсын. Мен тілеймін толғанын күйгетіндер, өлеңімнен өлкемнің суретін көр. Бір-біріңді адамдар әсемдікке, құштар бола білуге үйретіңдер деп. Ақын Күләш Ахметова айтпақшы, әсемдікке, сұлулыққа құштар болайық. Себебі сұлулық әлемді құтқарады. Әйгерім Бақытқызы, Ринат Әлібеков, Жаңа күн. Елдар, студияда тұрып жаттығу жасағаныңа қарағанда, таңертең таңғы жаттығуыңды аяқсыз қалдырған сияқтысың. Иә, 5 минутты кем болып қалып еді, жалпы білесің бе? Көпшілік адамдар денсаулық үшін дене жаттығуларының маңызын түсінеді. Денені жаттықтыру көп сағатты қажет етпейді. Иә, ондай жаттығу спортшыларға керек. Қарапайым адамға күніне 10 минут дене жаттықтыру жеткілікті. Ғылыми зерттеулер бойынша дене жаттығуымен күніне 15 минут айналысқан адам алдын ала өлімнің қаупін 14%-ға азайтады және өмір сүру ұзақтығын 3 жылға дейін ұзартады. Ұйқы әрине денсаулық кепілі. Алайда 30 минутқа ерте тұруға болмай ма? Сол 30 минутты өзімізге арнайық. Таңғы жаттығу, қайраттылық, қуатты, сергектік, жақсы тәбет, жақсы көңіл күй сыйлайды. Ерте тұрып, жаттығуын жасап, таңғы асын әзірлеп, мектепке, жұмысқа жиналып жатқан көрерменге жанның саулығы, тән саулығы екенін ұмытпаңыздар. Денсаулық пен өмір тек өзіміздікі. Өзімізді сыйлап, жақсы көре білейік. Ер баланы тағы жасында, яғни 3-5-7 жасында сүндетке отырғызады. Бұл мұсылман елдерінде ғана емес, басқа діндегі елдерде де бар. Сүндеттеудің денсаулыққа пайдасы зор. Баланы сүндеттеу үлкен рәсім. Ол әрбір ата-ананың борышы. Сүндеттеу деген бұл ата-бабамыздан ежелгі түрік халықтарынан келе жатқан дәстүр. Бұл мұсылман халқында ұлдың алдында 3 парыз бар дейді, соның алғашқы парыздарының бірі. Біріншісі. Бүгінде Еуропаның өзінде сүндеттеу рәсімі кең таралған. Себебі еуропалықтар сүндеттеу біріншіден денсаулық кепілі, екіншіден көптеген аурулардың алдын алады деп біледі. Гигиеналық тұрғыдан бактериологиялық, стафилококк, гонорея микробтарынан таза болу үшін міндетті түрде сүндет жасау керек. Сондай ақ сүндет, фимоз, баланит, балапасит секілді кеселдердің де алдын алады. Егер де ол баланың сол жыныс мүшесінің басында кер қабаты жабысып қалған себепті оның арасына түрлі ауру қоздырғыштар, микробтар болып, ол қуық несеп жолдарына немесе фимоз, парафимоз ауруларын қоздыруы мүмкін. Ер бала 2-3 жасқа келгенше жыныс мүшесінің басы ашылмай тұрады екен. Оны физиологиялық бүрік деп атайды. Ал ата-бабаларымыз ер бала 3-5 жасқа келген кезінде азамат атанып мұсылман болдың деген пайыммен сүндетке отырғызған. Кез келген ұл баланың арманы жігіт болу, азамат атану. Сол себепті де ол іштей бұл күнге асығады екен. 5 жасар Абылайдың да ата-анасының айтуынша, ұлдары көп ұзамай жігіт боламын деп, сүндетке отырғызатын күнді асыға күткен. Міне, жігіт болдың деген осы болар. Абылайды азамат атанып, мұсылман болуымен құттықтаймыз. Таңмен таласып, жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырған көрерменге таңдарыңыз арайлы, күндеріңіз шуақты болсын дейміз. Тілшілеріміздің бүгінге әзірлеген қызықтары көп, пайдалы кеңестер, қызықты мәліметтер, танымал тұлғалармен сұхбат, жағымды жаңалықтар бәрі-бәрі хабар арнасындағы жаңа күнде. Сөз кезегін әріптестерімізге береміз. Бірер минуттан соң өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар ағайын. Спасибо коллегам из казахской редакции за отличное начало эфира. Доброе утро, страна!
и отличного дня. Это программа «Женаком». Ну, а сегодня с вами очаровательная Светлана Коковенец. И импозантно веселый Нурлан Абдуллин. Ну, а сегодня среда, 3 сентября. Мы со Светланой рады приветствовать вас в новом сезоне. Встречайте каждый новый день вместе с программой «Женаком». И вас, как, впрочем, и всегда ожидает много интересного. Ну, а сейчас вашему вниманию наша постоянная рубрика «Новости без политики». В последнее время спортивные тренировки под открытым небом все больше набирают популярность. Как правило, участники таких спортивных занятий – это жильцы многоквартирных домов. А в роли тренажеров выступают снаряды, установленные во дворах жилых комплексов. Правда, подобный инвентарь не всегда отвечает нуждам тренирующихся людей. Для решения этой проблемы один из тренажерных залов Алматы организовал спортивную площадку в центральном парке города. Она доступна для всех желающих. На ней были установлены качественные инвентари, а также присутствовали профессиональные фитнес-тренеры. Подобная благотворительная акция направлена на поддержание здорового образа жизни. В дальнейшем такие площадки будут развернуты в нескольких точках города. Тем временем научные специалисты нашли преимущество использования интернета. Как оказалось, просматривание страниц всемирной паутины снижает риск ухудшения памяти человека. К такому выводу пришли исследователи, проведя анализ с участием более 6000 пожилых людей. Результаты теста показали, что такие простые действия, как отправка электронных писем, поиск и просмотр сайтов, замедляют процесс старения мозга. Все дело в тренировке нашего умственного органа. Постоянное интеллектуальное воздействие стимулирует нейронные связи. Вследствие этого улучшаются когнитивные способности мозга. Помимо организма человека, компьютерные технологии также влияют на рынок труда. К такому выводу пришел профессор одного из университетов Америки. Его недавнее исследование показало, что внедрение автоматизированных систем в сферу бизнеса увеличивает спрос на более квалифицированных сотрудников. К тому же у подобных специалистов повышаются заработные платы. Правда, инновации такого рода негативно отражаются на работниках среднего и низшего звена. И касается это в основном тех профессий, которые можно заменить компьютерными системами. Сам исследователь отмечает, что даже спустя десятилетия автоматизированные устройства будут лишь помогать людям, а не заменять человеческий труд целиком. Утро на телеканале «Хабар» продолжается. В эфире самая интересная и самая познавательная программа на казахстанском телевидении «Женаком». И сегодня вместе с вами Нурлан Абдуллин. И Светлана Коковенец. Мы хотим вам напомнить, что в новом сезоне, как и ранее, каждое буднее утро с вами встречают 18 наших звездных коллег. А почему только 18, Светлана? Намного больше, ведь в нашем утреннем эфире не только известные ведущие, но и очень интересные гости. Да, и селебрити, авторы различных полезных утренних рубрик. А еще коллеги-журналисты, которые ежедневно готовят для телезрителей интересный материал. И, кстати, пришло время для одного из них. Это наша постоянная рубрика «Держи ритм». Всем доброго утра! Меня зовут Шалагинова Марина, и сегодня вы узнаете про латиноамериканские танцы. Вы узнаете латиноамериканские танцы из тысячи других направлений. Они отличаются весьма темпераментным и знойным характером. Этот вид танцев пользуется огромной популярностью не только у себя на родине, но и во всем мире. Повторяя чувственные движения – одно удовольствие. С этим согласятся как профессионалы, так и любители. Кстати, не менее интересна и история возникновения латиноамериканских танцев. Рабы попадали на сахарные, до плантации сахарной, да, это в Центральную и Южную Америку. И там вот благодаря вот этим соприкосновениям как бы нескольких наций, африканцев, испанцев, да, и еврейских народов каких-то, благодаря этому образовались латиноамериканские движения, латиноамериканская музыка. То есть вот эти вот ритмы, да, страсть, свободолюбие, все пошло именно от этих народов. Хороша латино и тем, что не требует обязательного наличия партнера. Хотя парный танец, безусловно, выглядит намного выигрышнее. Интересно узнать и про особенности этого танцевального направления. Особенности – это чувство ритма. Чувство ритма, то есть вы чувствуете ритм, вы живете, вы
понимаете, что вы не такой, как все, что вы умеете двигаться не так, как все. Существует 5 основных латиноамериканских танцев, которые считаются классическими и исполняются на всевозможных чемпионатах и соревнованиях. Эти танцы представляют собой 5 способов выражения своих чувств. Например, у танца «Ча-ча-ча» – легкое игривое настроение. Самбо – целая буря чувств. Это весьма ритмичный и зажигательный танец. Румба – красивая любовь и красивый танец, переполненный эмоциями. Пасодобль – это драма на танцполе, выражение назревшего конфликта между мужчиной и женщиной. Джайв – это наступившее перемирие, веселье, бесшабашная радость, самый энергичный танец, имеющий яркий, позитивный настрой. Если человек изначально не пластичен, то благодаря танцам, именно латиноамериканским, он добьется этой пластичности, потому что, допустим, такие направления, как джайв, да, такие направления, как чача, самбо, они развивают в человеке пластику. Задействованы и эмоции тоже, соответственно, и мышцы лица тоже задействованы. Задавайте свой ритм и наслаждайтесь зажигательными танцами. Евгения Гришанина, Ринат Алибеков, Жанна Кун. С 9 по 30 сентября столица Бельгии Брюссель превратится в Европейский центр дизайнерского искусства. В течение месяца там пройдет более 100 мероприятий из области промышленного, ландшафтного, полиграфического, интерьерного и кулинарного дизайна. Основной темой фестивальной программы этого года являются текстиль и графический дизайн. Ну, Брюссель далеко, а наша программа рядом. И прямо сейчас наши корреспонденты расскажут о модных тенденциях домашнего дизайна. Дом – это то место, куда мы приходим после насыщенного событиями дня, и поэтому в нем всегда должно быть уютно, комфортно и спокойно. Обстановка в доме должна быть очень лаконичной. Цвета должны быть подобраны гармонично в соответствии мебели, которая используется в интерьере. В интерьере должны быть обязательно какие-то яркие элементы, которые будут брать на себя акцент. Создать идеальный интерьер своими руками очень просто. Главное прислушаться к советам мастеров дизайна. Во-первых, надо придерживаться сдержанной цветовой гаммы. Чем меньше цветов и их различных оттенков вы используете для декорирования комнаты, тем более профессиональным будет результат. Сдержанная цветовая гамма используется в интерьерах с более интересными и ярко выраженными предметами интерьера и мебели. Насыщенные краски используются в интерьере для того, чтобы привлечь к себе внимание. Это могут быть как декорированные стены, так же используемые яркие варианты обоев. Многие из вас наверняка думают, что нагромождение милых безделушек в комнате придают ей уют и тепло. Но эксперты своего дела уверяют, что как только комната заполняется бесполезными предметами, ее достоинства исчезают. Если мы на стене используем фотографии или картины в виде галереи, то используется их не менее 20 штук. Эти картины могут быть разного размера, от маленького до большого, которые располагаются в хаотичном порядке на стене. Но здесь нужно учитывать один нюанс. Оказывается, маленькие картины на стенах выглядят визуальным шумом. И напоследок помните, лучше всего сочетаются друг с другом оттенки одного цвета. Так что, например, если вам нравится желтый цвет, подбирайте мебель, аксессуары, не отходя далеко от совмещаемой с ним гаммы. Назирки Садыкова, Бибигуль Керимова, Ринат Алибеков, Жанна Кун. С
слово «афиша» давно и прочно поселилось в нашем лексиконе. Да, афиши, как и простые, так и театральные, существовали и существуют уже не одно столетие. Изобретение их приписывают испанскому поэту Казме де Овьедо, предшественнику Сервантеса. А весьма спорное утверждение, ведь театральные афиши были найдены при раскопках Помпеи, да и по многим другим данным, можно полагать, что римлянам театральные афиши уже были известны. В средние века театральную афишу заменили глашатай и барабанный бой. А как постоянное театральное извещение, афиша впервые появилась в Париже во времена революции 1789 года. Я так думаю, что сейчас самое время заглянуть в нашу афишу. Смотрим. В рамках фестиваля современного искусства «Арбат Фест» в Алматы проходит выставочный марафон, который продолжит свою работу до 25 сентября. В Алматы в Центральном государственном музее совместно с Национальным музеем этнографии Республики Корея проходит выставка «Ариранг. Душа Кореи». На выставке вниманию посетителей будет представлено более 24 уникальных экспонатов. Выставка «Ариранг. Душа Кореи» даст возможность посетителям поближе узнать поэтический склад души корейского народа. Выставка продлится до 28 октября текущего года. В течение месяца в Национальной академической библиотеке Республики Казахстан состоится книжная выставка «Саин Даланың Сунгула Сюреткера», посвященная творчеству известного казахского писателя Саина Муратбекова. Астана Опера запускает первый международный фестиваль «Шелковый путь». Звезды оперы и балета из Италии, Франции, Китая, России, Казахстана выступят на сцене столичного театра. Жители и гости столицы смогут окунуться в дни праздника высокого искусства с 17 сентября по 5 октября. Тем временем в Карагандинском областном историко-краеведческом музее открылась выставка «Лики предков». В витринах представлены предметы материальной культуры древнего населения Казахстана – оружие, украшения, керамические сосуды. Выставка продлится до 31 декабря этого года. Жанна Акун на телеканале «Хабар» продолжается, и мы передаем слово нашим коллегам из казахской редакции. Не переключайтесь, ведь впереди вас ждет еще много интересного. Увидимся через 15 минут. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін студиямыздың қонағы танымал продюсер, тележүргізуші. Осы студияда әр апта сайын аптасына бір рет шығып тұратын менің досым, әріптесім Асхат Садырбай мырза бүгін студиямыздың қонағы. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әсеке. Достар, қайырлы таң. Бит қой, аманы шерік. Сен енді өзің қонаққа келген деген болып сезініп отырсың ба өзіңді? Жоқ әлде өзің үйіндегідей жүрген дейсің ба? Шын мақпал, мен мына жерге әлі отырып көрмеппін. Бүгін бірінші рет отырып көріп отырмын. Мына орындыққа негізі жігіттер отырмайды ғой, үнемі қыздар отырады. Біз ар жақта отырамыз, елдер отырған жерде. Негізі жайлы екен мына, сендер жақсы жерде отырасыңдар. Ұнап қалды. Енді таныс студияға қош келдің дейміз. Рахмет. Кез келген алдыңғы қатарда жүрген адамдар әр күнін арнайы бір жоспармен жүретіні ол рас. Сен өз күніңді қалай жоспарлайсың жалпы? Жоспарлайсың ба? Жоспарлаймын, өйткені Алматының көлік кептелісін білесіздер. Қазір оның есесіне студенттер мен оқушылар оқуға оқу жылы басталды. Екі есе қалада көлік көбейді. Сондықтан да күніне 3 немесе 4 жерге бару үшін 2-3 сағаттан артығымен аласың, сонымен кеш болады. Жоспарлайсың әрине, жоспарсыз болмай үлгермейсің ғой. Жалпы қанша жобалардың авторы болдың, продюсері болдың? Қазіргі қолға алып жүрген бір жаңа ісің бар шығар? Бар, Елдар. Қазір өкінішке орай айта алмай отырмын да, өйткені айтуға болмайды. Бір жақсы тележоба бар, енді оны уақыты келгенде көре жатарсыздар. Бұл тележоба ма, әлде үлкен экранға шығатын жобалар? Ол бөлек әңгіме, қазір оған келеміз. Бұл тележоба қазір келіссөздер жүргізілуде. Егер бәрі ойдағыдай болса, осы күз айында басталып кетеді. Бірақ енді қазір мен ештеңе айта алмайтын себебім, өйткені нақты құжатқа қол қойылған жоқ, сөз жүзінде ғана келісіліп жатыр да. Меніңше өзімді өзім бұрын соңды сынап, басқа бағытта сынап көрмегенмін. Сондықтан да бұл жолы мүлдем өзімді басқа жанрда, басқа форматта сынап көремін жүргізуші ретінде. Ал өзің айтқан
Я мен оған дейін де айттым, жаңа комедия түсіріліп жатыр, қазақша комедия. Ол фильм осы қысқа дейін прокатқа шығады. Қызық комедия болатын сияқты, өйткені енді ол жерде өнер қырандары, Шанчар, Алдар Аспан, Әзізхар театрының актерлары. Енді тағы да айта кететін жай, осы фильмге байланысты, көпшілік Асхат отандық режиссерлерім жұмыс жасамайды осы жобада. Дима? Шетелден шақырып. Жоқ, жоқ. Еркебұлан Жолдас, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, өзіміздің қазақ бауырымыз. Қазақ бауырымыз. Иә, ешқандай да ол жерде шетел өзге елден келген. Өзбекстаннан. Жоқ, жоқ, жоқ. Елдер барлығы қазақ жігіттер. Барып тіпті түсірілім алаңына барып қайтсаң да болады. Қазір осы Астанадағы түсірілімдер қалды. Түсірілім әлі де болып жатыр. Шымкент қаласында түсірілетін, облыста түсірілетін эпизодтар аяқталды. Енді Астанада түсірілетін эпизодтар бар, сонымен аяқталады. Асеке, сөзің аузында. Осы жерден әңгімемізді өзге тұрып, тілшілеріміз дайындаған бейнесюжетке назар аударсын. Сүзбеден әралуан ас дайындауға болады, айта берсек, шегі жоқ. Бүгінгі ас болсын айдарында сүзбеден жасалған пісірме дайындауды үйренеміз. Ол үшін бізге 500 грамм сүзбе, 5 ас қасық қаймақ, 2 ас қасық ұнтақ жармасы, 1 жұмыртқа, 3 ас қасық қант, 1 шай қасық ваниль қанты, 50 грамм мейіз немесе кептірілген өрік және бір салым тұз қажет. Ең бірінші ұнтақ жармасы мен қаймақты араластырамыз. 3 ас қасық қаймақ қосып, барлығын жақсылап араластырып, 30 минутқа қалдырамыз. Яғни осы уақыттың ішінде ұнтақ жармасы көтерілу керек. Килограмм мейізге ыстық суды құйып, 20-30 минутқа қалдырамыз. Бұл уақыттың ішінде ол жұмсарады. Сүзбені табаққа саламыз. Енді блендер арқылы езуге болады. Ал езілген сүзбемен пісірме өте дәмді әрі жұмсақ болады. Біз 18%-дық сүзбен алдық, ал сіз өзіңіз кез келген пайызды алсаңыз да болады. Ол сіздің қандай пісірме жасап жатқаныңызға байланысты. Диеталық, десерттік немесе жоғары калориялық. Мінекей сүзбені езіп болдық, енді көтерілген ұнтақ жармасы мен қаймақты қосамыз. Ендеше қантты, ванильді қантты қосамыз. Сондай-ақ, пісірмеміздің барлық қоспалары бір-бірімен қосу үшін бір салым тұз салу қажет. Бір жұмыртқаны қосып араластырамыз, өзіңіз 2 немесе 3 жұмыртқа қоссаңыз да болады. Барлығын блендермен дұрыстап араластыру қажет. Мейіздің суын төгіп, оны сүзбенің үстіне жайып кептіреміз. Енді мейізді сүзбеге қосамыз да жақсылап араластырамыз. Мейіздің орнына басқа да кептірілген жемістерді қоссаңыз да болады. Табаның үстіне майды жағамыз да сүзбені саламыз. Сүзбенің үстіне қалған қаймақты жағу қажет. Пісірмені 180 градусқа дейін қыздырылған пешке 40 минуттай пісіреміз. Пісірмені
Мінеке біздің сізбеден жасалған пісірмеміз дайын болды. Оны өзіңізге ұнаған тосаппен немесе кез келген жидекпен безендірсеңіз болады. Ол міндетті түрде сізге де, отбасыңызға да ұнауы қажет. Астарыңыз дәмді болсын! Олай болса, қайырлытан, қазақ елі. Бұл жаңа күн бағдарламасы студиямыздың қонағы, біздің дос, әріптес Асхат Садырбай. Енді сізге әңгімемізді жалғастырайық. Жалпы енді түсіндік, немен айналысып жүргеніңді, ертең болашақта не күтесің? Сонда жаңа күн бағдарламасын жүргіземін. А, е, сонда бір екен ғой. Сонда өзіңе қай жағы жақын? Теледидарда жүрген, неде телеарналарда жұмыс істеген жоқ, әлде продюсерлік жағынан сен жұмыс атқарасыңбыз оны білеміз. Кино деп кеттің жаңағы. Қайсы жақын өзің жаныңа? Маған негізі телевизия жақын. Телевизия. Кино мен үшін әлі ол ашылмаған әлем. Мен оны оқуым керек, тануым керек, шын керек та мақпал. Ал енді бұл продюсерлік қызмет, біз телевидениеде жүргенде де енді ол жобаларды жаңағы адамдар жинаймыз, ол енді біздің әдеттегі жұмысымыз ғой, істеп үйреніп қалғанбыз. Сондықтан да бұл жерде маған қызмет сондай кішкентай ғана қызмет берілді. Ал кино әлеміне мен өзім дайын продюсермін деп айта алмаймын, өйткені оны оқу керек. Бірақ саған қызық. Қызық, өйткені шында да неге сапалы фильмдерді шығармасқа? Неге біз атсалыспасқа? Ақыры отырып алып бәріміз сынаймыз ғой, ой, мына фильм қызық шықпапты, немене мына фильм деп. Неге әркім өз үлесін қоспайды? Біреу администратор болып жұмыс істесін, қолынан келмесе жаңағы суын тассын, шайын тассын, әйтеуір сол фильмге үлес қосса, меніңше жақсы фильм шығады ғой. Бұл фильмнің идеологиясы бар ма? Жалпы мына қазақ қоғамына бір ой тастайтын сәттер бар. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада деген сондай сәттер кездеседі. Адамгершілік, достық, сатқындыққа жол бермеу, достық қиын жағдайдан қалай алып шығу, адал махаббат, махаббат па, ақша ма деген кездегі таңдау, осының бәрі осы фильмде көрсетіліп өтеді негізі. Бір жағынан рухани дүниелер. Енді ондай комедия ғой, енді ойнап отырып жаңағы астарлап сондай нәрселер көрсетіледі. Енді әшеке, бізге қарағанда сіз енді көбірек журналистсіз, жалпы оқығансыз, тоқығансыз. Қазіргі таңда қазақ журналисті қандай болу керек сенің ойыңша? Қазіргі журналист өте білімді болу керек, заңды жатқа білу керек, заманауи технологияларды жетік меңгеру керек, көп оқу керек, көп іздену керек. Қазір ақпараттың ағымы өте көп. Осыдан 10 жыл бұрынғы ақпараттың ағымымен салыстырсаң, қазір одан 2-3 есе көп. Күн сайын сен ақпараттанып отыруың керексің. Көп біздің журналистер қазір арзан сенсацияға құмар болып кетті. Жаңағы өзінің атын, болмаса сайтының, болмаса басылымның атын шығару үшін бір нәрсені бұлшытып жаза салатын болды. Мен ондай нәрсені қолдамаймын. Мен сары басылымға қарсымын. Иә, ол бар, ол өмір сүреді, ол сары басылым. Өйткені ол да кәсіп қой, оны кәсіп қой, бизнес қып жаңа ақша тауып отырғандар бар. Оны кәсіп деп бізге кім ендірді сонда? Ол шетелден келген нәрсе. Шетелден келген, әрине, бізге жат нәрсе ол. Иә, жат нәрсе, иә. Жат нәрсе, бірақ білесің бе, мақпал, ол бәрі бір кәсіп, оны адамдар жасай береді. Өйткені одан ақша тауып отыр, халыққа сол қызық. Өйткені сұраныс бар. Сұраныс бар, халыққа қызық. Ал өкінішке орай, бірақ осы нәрсе бірінші орынға шығып кетпеу керек, өкінішке орай. Бізде мемлекеттік, кәдімгі саяси, сараптамалық басылымдар, телеарналар, радиолар жұмыс істеу керек. Біз сол сары басылым сұраныста екен, сол кәсіп екен деп, бәріміз сол сары басылым артынан жүгіріп кетпеуіміз керек. Мен бір сауал қояйын деп едім. Жеке қоғамның бір мүшесі ретінде Асхат Садырбайды қазіргі таңда не мазалайды? Қандай ой? Көп нәрсе мазалайды. Жоғалып бара жатқан ұлттық құндылықтар, жастардың тілге деген құрметсіздігі толғандырады, мақпал. Өйткені жастар деп отырған ол өзіміз ғой. Біздің байқап әңгімелесіп отырсаң, жаңағы тілді шұбарлайды, жаңағы басылымдарды көресің, көп нәрсеге көңілің толмайды. Әрине, ол оған оның бәріне мемлекет кінәлі деп болмайды, оған адам өзі кінәлі. Өзінен басталады. Иә, біздің ортамыз, біз өзіміздің ортамызды қарап жүрмей, соны түзетіп жүруіміз керек. Ол оның барлығын мемлекет қайда қарап отыр, мемлекет неге осы басылымды кеп түзетпейді деп айта беруге болмайды. Біз жүрміз ғой қасында, біздің әріптестерімізге айтуымыз керек. Мынауың ұят, мынауың түзе, бұндай салт жоқ. Тойға барғанда да елдер мысалға, иә, қызды ұзатып жатқанда жаңағыдай раушан гүлін шашып жатады. Мүлдем біздің салт емес, қазақ қызын ұзатқанда раушан гүлдерін шашпаған. Иә, дұрыс айтасың. Жаңағы жарайды, батыстың несі, иә, батыстың үлгісі жақсы, әркім өзінің еркінде, бірақ дәстүрлерді өйтіп алауға шұбарлауға болмайды, мен соған қарсымын. Сондай мәселелер көп толғандырады.
Өйткені ұлттық құндылық жоғалған кезде ұлттың өзі де жоғалады. Меніңше біз ұлттық құндылығымыз сақтап қолымыз керек барынша. Енді Асеке, жалпы телевизия саласына, журналистика саласына қалай келдің, оқыдың ба? Я мен журналист мамандығым. Алғашқы эфирің қашан болды деген? Я бірінші курстан бастап журналистика мамандығын оқыдым, бітірдім. Халықаралық журналистика мамандығы бойынша диплом бар. Телевизияға ойда жоқтан келдім, бірақ телевизияға келу ойымда болмаған және бала кездегі арманың жоқ мүлдем. Елдар, мен оқып жүргенде де армандаған жоқпын телевизияны, шын байтайын. Мен өйткені газеттің журналисті болғым келді және маған радио ұнайтын. Әлі де сол ұнайды. Мен мүмкін болашақта кетіп қалуым мүмкін радио мен газетке. Шын. Телевизия менің ешқай уақытта да арманым болған жоқ. Телевизияға шықсам, түрімді көрсетсем, танылсам деген ой менде, шын айтайын, Елдар, ұшықтасам түсіме кірмеді. Мен достарыммен еріп барып, бір таңғы бағдарламаның кастинг болады деді, Шымкентте жергілікті телеарнада бірінші курста. Солармен еріп бара салғам, жүр-жүр деп. Сосын отыр сені көрейік деді, бәрін жүргізіп жаңа көргізіп жатыр ғой. Сосын маған текст бер, жаңа мен текст айтып бердім камераға. Сонымен болды, сені аламыз деді да, сол күні алып қалды. Барлық мәліметтерімді жазып, екінші күннен бастап мен жұмыс істей бастадым. Солай шыны керек, бізге айлық төледі, содан соң қызығып, деген айлыққа қызығып, енді студентпіз ғой, солай жұмыс істеп кеттік, шыны керек. Ал енді Асхат, өзің білесің әдеттегідей. Таңғы тілек. Таңғы тілек, әрине. Қазақстандықтардың барлығына мен бейбітшілік тілеймін. Өмірлеріңіз деп қана қуаныш сәттерге толы болсын. Әрбір жаңа күн сіздерге қуанышты жаңалық алып келсін. Жақсы жаңалықтар көп болсын, әрбір үйде той болсын, дастархан тек жақсылыққа жайылсын, әрбір үйден сәбидің күлкісі кетпесін деген біледі. Әумин, айтқаның келсін. Студиямыздың қонағы болған Асхат Садырбай. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін 3-ші қыркүйек сәрсенбі. 3-ші қыркүйек лаңкестікпен күрестегі ынтымақтастық күні. Тунисте тәуелсіздік қозғалысы күні. 87 жыл бұрын дирижер Қазақстанның халық әртісі Тұрғыт Османов Сәдуақасұлы дүниеге келді. 85 жыл бұрын филология ғылымдарының докторы, профессор, әдеби сыншы, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Шериаздан Елеукенов Рүстемұлы дүниеге келді. 75 жыл бұрын қазақ қыпшақтанушысы, ғалым-археолог Ақынжанов Сержан дүние есігін ашты. 139 жыл бұрын инженер немістің Volkswagen автомобилін жасаушы Фердинанд Порше дүниеге келді. 109 жыл бұрын американ физигі, Нобель сыйлығының лауреаты Карл Андерсон Дэвид дүниеге келді. Жаңа оқу жылы басталғалы еліміздің тәртіп сақшылары қызу жұмысқа кірісті. Олар мектептер мен балабақшалардағы тәртіпті әрі балалардың қауіпсіздігіне кәдімгідей көңіл бөліп жатыр. Мектеп не балабақша маңында балалардың жаяу жүргіншілер өтетін жолақтармен өтуін қатты қадағалайды. Жалпы бұл тек тәртіп сақшыларының емес, ата-аналардың да міндеті. Мақпал, жолда жүру туралы айтып қалдық. Бағдаршам қалай пайда болғанын білесің бе? Әрине, халықаралық бағдаршам күні 1994 жылғы тамыз айының 5-ші күні орын алған оқиғаға байланысты тойланады. Бұл күні Американың Кливленд қаласында алғашқы заманауи бағдаршамның тұңғыш түпнұсқасы шыққан болады. Бастапқыда аппарат тек екі түсті шамнан тұрды. Ал ол бір түстен екіншіге ауысқанда дыбыс шығаратын болған. Алайда ең алғашқы бағдаршамды британдық Джей Найт есімді азамат 19-шы ғасырда ойлап тапты. Бұл құрылғы тұңғыш рет 1989 жылы Лондон парламенті орналасқан көшеге қойылған екен. Кейін 3 жыл өткен соң бағдаршамның жарық шамы жарылып, абайсызда жақын тұрған полиция сақшысын зақымдаған көрінеді. Содан бағдаршам 50 жыл бойы ұмыт қалған. 1910 жылы алғашқы екі түсті автоматтандырылған бағдаршам патенттеліп, қолданысқа берілді. Ал күнделікті күнде көріп жүрген үш түсті бағдаршамыңыз алғаш рет Нью-Йорк қаласында 1920 жылы пайда болды. Жылдар өте бұл аппарат тиімділігін көрсетіп, Америка және Еуропа мемлекеттерінде кеңінен қолданыла бастаған. Қымбатты көрермен, жаңа күннің қоржынында осындай қызықты мәліметтер көп. Біз тізгінді әріптестерімізге береміз, сөз кезегі өздеріңізде. Спасибо нашим коллегам из казахской редакции за позитивный настрой.
Доброго утра и отличного дня всем казахстанцам. На телеканале Хабар программа «Жаңа күн». Сегодня с вами вместе Светлана Каковенец и Нурлан Абдуллин. На календаре 3 сентября, среда. И в этот день, 7 лет назад, впервые в истории нового Казахстана, глава нашего государства Нурсултан Назарбаев провел интерактивный урок для всех казахстанских школьников. А в уроке, который проходил в режиме онлайн, приняли участие 1000 школ по всей республике. Транслировался урок из одной из школ Астаны и был посвящен теме «Новый Казахстан в новом мире». В этой связи мы поздравляем всех школьников с началом учебного года и желаем им успехов в учебе. И давайте все вместе посмотрим и послушаем, что о новом Казахстане знают наши балапанчики. Я уже летом хожу в кино и заказывают попкорн и там попить. Мы не фильмы, мы с мамой на мультики ходили, на «Холодное сердце». Что-то там, наверное, пиратов, каких-то фей пиратов. Мультики, на все танцы. Мамины с папами дети спят. Это все смотрят, и потом там... Мультики. Мне показывала Дара, Маша, Медведь, такие мультики, а еще Диму показывала. А мы дома еще смотрели «Пиратов Карибского моря». И дома смотрели «Пятый элемент», это фильмы. Мне очень понравилось. Птичий канал «Карусельный» от моих самых воробьев. Капитанчик воробьев вот так. И вот так. «Спанчбоб», «Маша Медведь», «Винкс Клуб». Прекрасного утра, нового дня всем нашим зрителям. Жаңа күн на телеканале Хабар продолжает свое вещание. В этот день, 30 лет назад, британский генетик Алек Джеффрис обнаружил, что ДНК каждого человека неповторима и уникальна, как уникальны отпечатки пальцев. Он рассматривал рентгеновские снимки ДНК и вдруг увидел, что их цепочки отличаются. Джеффрис назвал их генетическими отпечатками. Таким образом, на свет появилась генетическая дактилоскопия. Теперь с помощью генетических отпечатков можно установить родство, доказать причастность к преступлению или, наоборот, аргументировать невиновность человека. Сегодня ДНК-дактилоскопию можно проводить везде, даже в портативных лабораториях, и десятки предприятий в мире выпускают оборудование для геномной идентификации личности. Аллергический ринит, пожалуй, самое распространенное заболевание в период завершения лета и начала осени. Что необходимо знать об этом недуге и как с ним бороться? Об этом и поговорим. Это воспаление слизистой оболочки, опосредованное иммунной реакцией. То есть иммуноглобулины Е в крови увеличиваются в большом количестве и вызывается воспаление слизистой оболочки в полости носа с выраженным чиханием, зудом в носу, слезотечением. Иногда бывает выраженный кашель, доходит иногда это до одышки. Кстати, распространенность данного заболевания от 10 до 40% населения. И будете ли вы в числе тех, кто страдает от сезонной аллергии, напрямую зависит от состояния вашего здоровья в целом. Если у пациента имеются какие-то проблемы с организмом в виде дисбактериозов, нарушений функции печени, поджелудочной железы, желчного пузыря, тогда, естественно, и идет нарушение функции иммунитета, и организм реагирует в виде аллергической реакции. Риск столкнуться с неприятными последствиями этого заболевания есть у всех, от мала до велика. У детей снижается память, они не хотят в это время заниматься, а люди просто на работе очень страдают и в данный момент являются просто нетрудоспособными. Вот сейчас, в данное время, когда уже вроде бы и осень наступает, а количество аллергического ринита резко увеличилось. Это связано с тем, что в воздухе появилось большое количество аллергенов. В частности, вот сейчас идет большой активный период цветения амброзии.
Если вы обнаружили все признаки аллергического ринита, то не спешите бежать в аптеку, а вот записаться на прием к специалисту просто необходимо. Если наш пациент самостоятельно начал лечение и первым делом взял сосудосуживающие капли, которые у нас абсолютно без рецепта продаются в любой аптеке, он имеет такую возможность попасть в зависимость от этих лекарственных капель, и на фоне аллергического ринита у него начинается развитие медикаментозного ринита, то есть увеличивается, разрастается слизистая, и носовое дыхание затрудняется на длительный период времени. И напоследок помните, что победить последствия болезни на ранней стадии намного легче, а главное, не прибегайте к самолечению. Следите за состоянием своего организма и будьте здоровыми. Евгения Гришанина, Ринат Алибеков, Жанна Кун. Любимое дело – это хорошо, но если у вас его пока нет, ничего страшного. Действительно, многие люди совершают серьезную ошибку, пытаясь заставить себя найти свое любимое дело. Однако, это примерно то же самое, что пытаться заставить себя найти любимого человека. Да, иногда бывает так, что человек уже, можно сказать, от рождения наделен какими-то выраженными способностями или даже талантами, и для него не составляет труда найти себе любимое дело. А иногда, наоборот, какая-то повседневная деятельность, которая в течение долгого времени не вызывает у человека никаких особых эмоций, вдруг в силу привычки становится любимым делом. Главное не ставить перед собой глобальных задач и позволять себе все, что вам хоть немного приятно. И помните, любимое дело должно приносить удовольствие и радость, как герою нашего следующего материала. Любимое дело, что подразумевается под этими словами? Кто-то просто вышивает, кто-то своим хобби считает свою работу, а кто-то просто делает то, чем ему нравится заниматься в свободное от работы время. Например, известный казахстанский исполнитель Турал на досуге играет в волейбол. Мое хобби – свободное время. Я в последнее время начал каждый день, когда у меня есть время, играть в волейбол с друзьями. В общем, мы собираемся, едем, поднимаемся в горы. Там есть такое уютное место, где тихо, красиво. И, в общем, мы играем в волейбол. Профессионально начал сейчас этим заниматься. И как бы для меня это хобби мое в данный момент. Волейбол – один из самых популярных в мире видов спорта. Его играют две команды на специальной площадке размером 18 на 9 метров. Разделена площадка на две части с помощью сетки, которая находится в 2,5 метрах от земли. И главной целью этой игры является задать такое направление мячу, чтобы он, пролетая сетку, коснулся территории соперника. Или же наоборот, не дать мячу коснуться своей площадки. Если честно, я вообще до этого волейбол как бы не любил. И у меня вообще мой старший брат очень профессионально играет, и я пару раз с ним поехал просто посмотреть, и мне очень понравилось, я вошел в азарт, и после этого дня начал играть в волейбол, как бы попросил ребят, чтобы меня научили. Получил такой азарт, что мы играем со своими друзьями, и нужно их выиграть. После того, как мы их выигрываем, у нас получается обсуждение, мы долго об этом разговариваем, и получилось так, вот, интерес просто. Казалось бы, удивительным, что артист, чья жизнь и так наполнена физическими упражнениями, будь то репетиции концертов, хореография или съемки клипов, свое свободное время решает посвятить именно этому непростому виду спорта. Я первый день вообще ног не чувствовал, очень сильно устал прям. До этого я, например, занимаюсь в тренажерном зале, я там так не устаю, как на волейболе устаю. Руки очень сильно болят, прям ты чувствуешь то, что ты физически очень сильно прям напрягаешься, прям спорт чувствуется в этом, очень много потеешь. Я как раз в данный момент сейчас сушусь, худею, и волейбол очень сильно помогает. И как любой игрок волейбол, Турал имеет свою любимую позицию. Привлекает, наверное, стоять посередине и забивать, которые тебе пасуют голы. Как бы это как нападение. А защита дальше стоят, как возле сетки хорошо стоять. Главное, не лениться, говорит Турал, ведь спорт дает возможность не только хранить свой организм в тонусе. Спорт дает возможность выплеснуть ту негативную энергию, которая копится на протяжении всего дня. Нурлан Мухамеджанов, Хамид Салихов, Жанна Кун. Доброго утра всем казахстанцам и отличного дня. На телеканале Хабар программа Жанна Кун. Сегодня с вами Светлана Каковец и Нурлан Абдуллин.
И прежде чем попрощаться на 15 минут, я хочу напомнить, что программа «Жан Кун» всегда с вами, поскольку все самые интересные материалы наших корреспондентов вы в любое время можете найти в интернете. Как на сайте телеканала «Хабар», «хабар.кз», так и в социальных сетях. Найти наши страницы во всемирной паутине очень просто. Набирайте «Жан Кун» в строке поиска ВКонтакте, Фейсбуке и всегда будьте в курсе всего самого интересного. Подписывайтесь на них, и вам будут приходить уведомления о наших новостях и эфирах. «Жан Кун» на телеканале «Хабар» и в интернете. Это всегда интересно и полезно. А эфир продолжит наши полезные утренние советы. И далее вас ждет встреча с нашими коллегами из казахской редакции. Великая Коко Шанель говорила: «Драгоценности – целая наука, красота – это грозное оружие. А умение совместить эти вещи – величайшее искусство. Испокон веков познать данную науку стремятся абсолютно все женщины. И также издревле наиболее любимыми украшениями слабого пола были изделия из серебра». Серебряные изделия лучше хранить в специальных коробочках своих, либо в целлофановых пакетах отдельно, вот так вот, чтобы друг об друга они как бы не терлись. Бывают мелкие такие царапины, там, бывает где-то сера, и вот оно начинает темнеть. В древности наши предки наделяли серебро магическими свойствами и считали его частичкой ночного светила. Потемнение серебра никак не избежать. Это зависит тоже от ауры человека. В человеке каждом есть какие-то вот свои негативные эмоции. Там. Серебро оно служит как сигнализатор. Что же делать, если серебро все-таки потемнело? В ювелирных магазинах продаются многочисленные средства для очистки и полировки данных украшений. Однако сделать это можно и самостоятельно в домашних условиях. Если его в колбу положить и пищевую соду залить чуть-чуть воды, она также очищается. Либо вот берете лимонную кислоту, также в горячей воде растворяете эту лимонную кислоту, продержав в нем, она сама побелеет. Также можно почистить серебряные изделия в знаменитом американском напитке. Буквально за несколько минут этот пенный напиток удалит серебра темную пленку и вернет украшениям былую яркость. Назерке Садыкова, Бибигуль Керимова, Ельнур Касиман, Жаңа Күн. Қатарымызға жаңа қосылған көрерменге орта толсын деп тізгінде өз қолымызға аламыз. Студияда өздеріңіз үшін қызмет етіп тұрған әріптесім Елдар Серікбай. Және Мақпал Исабеков. Жаңа күннің жаңа парақтарын бірге ашайға ғайын. Бүгін күн сәрсенбі, сәттілік серігіңіз болсын. Көрермендеріміздің бүгінге жоспарлаған істері көп болар. Оқушылар күнделікті бестікке толтырамын деп жоспарласа, жұмыс бастылар ісімді ертерек тындырамын деп білек сыбанып отырған болар. Күн бойында көңіл көтеруді де ұмытпай пайдалы істермен айналысқаныңыз жөн болар. Мәселен, бүгін мерекелік шараға немесе туған күнге барам деп дайындалып жүргендер бар шығар араңызда. Туған күн кешіне барарда ең бірінші ойыңызға нендей сыйлық алып барамын, не киіп барамын деген секілді ойлар келеді. Туған күн иесіне не ұнайтынын еске түсіре бастаймыз. Кей кезде таңдау жасай алмай қиналып қалатында кездеріміз болады. Әйел заты сыйлық алғанды өте жақсы көреді. Сыйлық сыйлана қалса, маған деген ықыласы шын көңіл бөлуі деп түсінеді. Сондықтан да қыз келіншектерге сыйлық аларда мағыналы, белгілі бір жақсы ниетті жеткізе алатын сыйлық алған жөн. Әр сыйлаған сыйлық шын жүректен болса, сыйлық алушыға жарқын көңіл, қуаныш сыйлайды әрине. Дәл қазір қолдан жасалған бұйымдар өте бағалы зат болып есептеледі. Ғаламторда ашсаңыз, қолдан иіс сабын жасау, сырға жасау, алқа жасау әдемі кеудешелер тоқу әдістерінің барлығы көрсетілген. Өзіңізге ыңғайлы біреуін таңдап, уақытыңызды бөліп, қуаныш иесіне сыйласаңыз ерекше қайталанбас әлемдегі жалғыз дана сыйлық болары анық. Мұндай сыйлық кім-кімді де болса, шаттандырмай қоймайды. Олай болса, кезекті үйренді жирен айдарына берейік. Әдемі аксессуарлар әрдайым сәнде. Кез келген сауда орталықтарынан өзімізге ұнағанын сатып алып тағуға әуеспіз. Бірақ оны өзіңіз де жасай аласыз. Тіпті өз қалауыңызбен ұнаған тасты сатып алып, әртүрлі қылып безендіріп тағуға болады. Қайырлы таң, жаңа күн бағдарламасының телекөрермендері. Бүгін біз қолға тағатын әртүрлі білезіктер жасаймыз. Ол үшін бізге біріншіден білезікке арналған жіп керек болады. Кейін бізге қайшы керек болады. Ине жіп. Келесі керекті моншақтарымыз керек болады.
керек тәшекелеріміз. Кейін лента. Білезікті қолыңызға тағар алдында киіміңіздің түсіне мән бергеніңіз абзал. Мәселен, үстіңізде ашық түсті киім болса, онда міндетті түрде қолыңыздағы білезіктің ең болмағанда екеуі киіміңізге сәйкес ашық, ал ортасындағы бір білезік тұйық түсті болғаны жөн. Біріншіден, ине жібімізді дайындап алайық. Қазақ қызы әр қашан сәнді әдемі киінген, және олар қолдарына сақина білезіктерін тағып жүрген. Оның бірден бір себебі ырымдап, көз тимесін деген ниетте таққан. Яғни елдің назары сүйкімді сіздің жүзіңізге емес, бірден қолыңыздағы жылтыраған тастарға түседі. Ал енді екінші білезігімізді бастайық. Ол үшін бағанағы білезікке керекті жібіміз керек. Моншақтар. Әр моншақты жіпке кіргізіп отырамыз. Бұндай білезіктерді әр түрлі жасауға болады, сіздің қалағаныңызша. Мысалы, қазір мен жасап көргендей, істеуге болады. Әлде де басқа түрлерін. Досын ұнайтын әшекеңізді кіргізіп, просветімізді аяқтаймыз. Жіптерімізді байлап, керек емес жібімізді кесіп аламыз. Көріп тұрғаныңыздай білезік жасау қиын емес. Тек қажетті заттар қолыңызда болып, шыдамды болсаңыз болғаны. Айшана Уашева, Хамид Салихов, Жаңа күн. Мақпал, мына қызықты тыңдашы. Не айта бер. BBC телеарнасының Шотландиядағы таңғы жаңалықтар тарату сәтінде қызықты оқиға орын алыпты. Түсіріп тұрған камера объективінде үлкен өрмекші пайда бола кетіп, торна түскен шіркейді азық қылған. Масқара, ал жүргізуші не істепті сонда? Тікелей эфирдегі қателігі үшін арна басшылығы көрермендердің кешірім сұрап отыр. Жүргізуші Грэм Стюарт болса, камера алдындағы жағдайды аңғармаған. Кейінен әлеуметтік желілерде тараған видеоны көріп, жағдайдан хабардар болыпты. Грэм Стюарт маңызды жаңалықты оқып жатқанда орын алған шығар бұл жағдай. Ол елдегі мәдениет фестивалі ұйымдастыратын директорлардың бірінің қызметінен кеткенін хабарлап жатқанда, камера алдында шыққан өрмекші торна түскен шіркейді қақшып алған сәтте тікелей эфирде көрсетілген. Осылайша өрмекші тікелей эфир жұлдызына айналыпты десеңізші. Дәл осыған ұқсас жағдай өткен жылы Канада телеарналарының бірінде орын алған болатын. Кездейсоқ камера алдында пайда бола кеткен өрмекші жүргізушінің зәресін алыпты. Иә, кадрдағы керемет деп осын айт. Әрине. Фотокамераның ең шынайы объективі көзбен жүрек деп пайымдайды кәсіби фотографтар. Ал біздің бүгінгі кейіпкеріміз фотографтар үнемі ізденісте болу керек дейді. Асқар Байжанов бала күнінде әкесінің қолындағы фотоаппаратқа қызығып, осы саланы меңгеруге талпынған. Мысалы, әкемнің фотоаппараты Зенит деген. Осы фотоаппараттарды кезінде қолға да ұстатпайтын бізге, ең мықты фотоаппараттар болатын. Осы фотоаппараттардан бастадық Смена, ФЭД, Зенит. Советский фотоаппараттар. Кеңес дәуірінде фотоаппаратқа қызықпаған адам кемде кем шығар. Сарғайған суреттер мен ескі альбомдарды парақтаған бала Асқар мектеп жасында фотографияның қыр-сырын үйрену үшін фото үйірмеге жазылады. 5-ші класта біздерде математикадан Сергей Андреевич деген ұстаз болған. Сол кісі фотокружок ашты. Содан бастап қызығушылық басталды. Бүгінде Асқар Байжанов фото және видео түсірілімдер жасайтын Оскар студия компаниясының жетекшісі. Фотографияны табыс көзіне айналдыра білген фотограф үшін суреттің сапалы һәм әдемі шығуы маңызды. Суретке қарамай оған дайын емес болып, суретке түскен кезде ең әдемі, ең әсем суреттер шығады. Кішкентай балдардың суретке түскендері, себебі олар позировать етпейді. Ең тәтті, әдемі, жақсы суреттер солар болады деп ойлаймын. Асқар Байжановтың айтуынша, фотограф жан-жақты ізденіп, жаңалықтан құр қалмауы тиіс. Соңғы кездері фотография саласына қызығатын адамдар да аз емес. Ал жақсы фотограф атану үшін бір жыл жеткілікті.
фотографтар өте көп, жаңа мен айтып кеткендей, врачтар, банкирлар, мысалы, жасы 40-35-ке келген жігіттер, қыздардың бәрі фотограф болып кетті қазір. И бәрі жақсы тұрады көбісі. Оны негізі үйрену қиын емес, жақсылап үйренсе, где-то бір жылдың ішінде жас фотограф шығуға болады. Әр фотографтың жанына жақын жанры болады. Біреулер табиғаттың тосын құбылысына фотография арқылы тіл бітірсе, енді біреулер портрет жанрына ерекше ден қояды. Асқар болса, тұтас бір оқиғаны сурет арқылы баяндағанды жақсы көреді екен. Мен репортаж жақсы көремін. Осы, мысалы, мен өзім той түсіргенде де, басқа түсіргенде де, осы, мысалы, сүріп отырған дүниең қалай өтіп жатыр. Соны суреттерді көрген кезде, ол өз-өзінен айтып беру керек сурет. Бүгінгі мереке ол осындай болып өтті деп ешкім, мысалы, видео көрмей-ақ, суреттің өзінен бәрін түсінуге болады. Әрбір сурет өмірдің қызыққа толы сәттерінен сыр шертеді. Сурет маңызды оқиғаның куәсі атанар бірден-бір құжат. Ал сол суретті сәтті түсіру фотографқа жүктелер негізгі міндет. Сол соңында фотограф халыққа жылы лебізін де білдірді. Құрметті жаңа күн бағдарламасының көрермендері, қуанышты сәттерді бейнелейтін жақсы суреттер көп болсын. Әйгерім Бақытқызы, Ринат Әлібеков, жаңалықтар. Ақпал. Ау. Гүл өсірген қыз-келіншектер сұлулыққа әуес, көңіл күйі көтеріңкі жүретін, жайдары мінезді болып келетіні рас па? Әрине рас, оның үстіне бөлме гүлдерінің үйге жылулық сыйлайтын қасиеті де жоқ емес. Негізгі гүлге табиғатқа, айналадағы сұлулыққа деген махаббат бала жастан тәрбиеленсе керек. Оның рас, мектеп қабырғасында биология, ботаника деген пәндер бар емес пе? Сонда гүл өсіруді, оның атауларын қалай баптау керектігін туралы айтылады? Гүл өсіруге де білім керек демексің бе? Білімнен бұрын сезімталдық қажет сияқты. Олай болса, сезімталдар мен сұлулық сүйетін жандардың асыға күтіп отырған айдарына кезек берейік. Кезек гүлденген әлем айдарына да жетті. Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме? Бүгін мен Қарлығаш. Күз мезгілі басталды, және күз мезгілі бізге көптеген әртүрлі гүлдерді сыйға тартты. Сол себептен бізде флористика әлемі осы күзге байланысты жаңа тақырыптағы композиция шоқ гүлдерді жасауға тырысайық. Бүгін бізде күнбағыс гүлі, әртүрлі шөптер, сары раушан, жеміс-жидектер, көптеген ачиток, осындай бергрыс Голландияның шөптері бар. Осы гүлдерден біз қазір шоқ гүлін жасаймыз. Енді күнбағысты аламыз. Ол біздің негізгі гүліміз болады. Және осындай ачиток пен қосамыз. Ачиток дегеніміз қарапайым шөп, саябақ, саяжайда өсіледі. Осындай Голландияның раушан гүлдерінде қосамыз. Раушан гүлдері әртүрлі болуы мүмкін, сары, қызыл, бірақ осы күз мезгіліне байланысты түсі болса, онда өте жақсы болады. Шоқ гүліміз спиральді техникада жасалынады. Сол себептен бірыңғай әрбір гүлдерді қосамыз. Жеміс-жидектер де әртүрлі болады. Голландияның атауы гиперикум. Гиперикумның түстері қызыл, жасыл, тіптен де қара болады. Бірақ күзгі шоқ гүлімізге осы қызыл, сары, жасыл жидектер өте әдемі болып көрінеді. Раушан гүлдеріміз шоқ гүлдің ұзындығын көрсетсін. Ал күнбағыс гүлдеріміз жан-жақта бай орналастырсын. Жақсы болады. Ачиток шөптің жақсылығы ол шоқ гүлге пішін береді. Және біздің күнбағысымызды әдемі көрсетеді. Бұл енді скотчпен немесе лентамен байлаймыз. Осындай шоқ гүліміз, гүлімізді қағазбен ораймыз. Қағаздың да түстері
күзге лайықты болу тиіс. Мысалы, жасыл, немесе қызғылт. Және қағаздың ішкенем текстурасы әр түрлі болса, ол да өте әдемі көрінеді. Қағазымыз не ғырлым аз болса, сол ғырлым өте әдемі және табиғи болып көрінеді. Және астын байлаймыз. Байлап шықтық, енді осылай қағазымызды бүгеміз, гүлдеріміз көріну үшін. Міне біздің шоқ гүліміз дайын болды. Сіздің өмірлеріңіз жылы түстерге толы болсын. Елдар, осы көліктерді қыздар мінетін ұлдар айдайтын деп бөлуге бола ма? Жоқ, Мақпал. Өкінішке орай автопром өз өнімдерін гендерлік белгілеріне байланысты бөлмейді. Кішігірім онтайлы көліктерді артық көретін еркектерде, әрі көлемді жол талғамайтын көліктерді таңдайтын қыз-келіншектерде бар. Бірақ сонда да статистика бойынша әйелдер үшін кішігірім ыңғайлы көліктердің пайдасы көбірек екені анықталған. Кішігірім көліктердің артықшылығы неде сонда? Кішкентай көліктердің оның ішінде ойыншыққа ұқсайтындардың шын мәнінде көптеген артықшылығы бар. Олардың оңтайлық деңгейі жоғары, қолданыс үнемділігі және жеңілдігі басым. Қызмет көрсету ұсыныстарының арзандығы тағы бар. Оған экологиялық жоғары деңгейді қоссаңыз, ал ең бастысы қол жетімді баға. Расында да артықшылықтары көп екен. Кішкентай көлігіңіздің қуаты сізбен бірге кептелісте тұрған жол талғамайтын автокөліктен кіші болса да, сіздің басқа көліктердің арасына жылдам әрі білдірмей кіріп кетуге мүмкіндігіңіз жоғары. Сонымен қатар бір қатардан екінші қатарға оңай ауыса аласыз және жолда көптеген басқа маневр жасай аласыз. Ал бұл қазіргі автомобильдердің саны артқан күні өте маңызды. Темір тұлпар жайлы өзге де ақпараттарды Форсаж айдарынан тамашалайсыз. Біз бүгінгі Форсаж айдарында автокөлік жүргізушілеріне қатысты пайдалы кеңестермен бөлісетін боламыз. Айта кетейік, кеңестердің бірқатары маусымдық ерекшеліктерге байланысты болғанымен, қалғандары ауа райының кез келген өзгерістеріне жарай береді. Бізбен бірге болыңыздар. Автоколиктің оптикасын қалай тиімді тазартуға болады? Ол үшін кәдімгі тіс пастасын алып, әйнегін сүртіңіз. Біріншіден жылдам, екіншіден нәтижесі көңіліңізден шығатын болады. Егерде қыстың күні көліктің есігі ашылмай, құлпы жиі қатып қала беретін болса, мұндай жағдайда қолды тазартатын санитарлық гелді пайдаланыңыз. Демек, құрамындағы спирт қатып қалған құлпты жылдам ерітеді. Көліктің алды немесе арты майысып қалатын болса, оны қуаты күшті магнитпен қалпына келтіруге болады. Яғни магнитті майысып қалған тұсына қарай апарыңызда, өзіңізге қарай магнитті тартыңыз. Алайда мұндай жағдайда көліктің бояуына зақым келуі мүмкін. Сырып алу қаупі жоғары. Сондықтан бұл жұмысты кәсіби мамандарға тапсырғаныңыз жөн. Көліктің терезелері терлемеу үшін не істеуіміз керек? Қолыңызға дымқыл немесе сабындалған шүберек алып, әйнектерін сүртіңіз. Қыстың күндері әйнектегі қырауды ас тұз арқылы кетіруге болады. Бір стақан суға екі қасық ас тұзын қосып, ерітіндіні терезеге шашыңыз. Артынан құрғақ орамалмен сүртіп жібересіз. Жанармай таусылса, жақын арадағы жанармай бекетіне көлікті итермей-ақ қалай жеткізуге болады? Көлігіңіз өшіп қалды дегенмен жанармай құйылатын бақтың түбінде міндетті түрде 3 литрдей жанармай қалатынын білесіз бе? Бірақ оны насостың тартуға әлі жоқ. Осы кезде мықты полиэтилен пакетін алыңызда, оның ішіне кез келген сұйықтықты құйыңыз. Пакеттің аузын мықтап байлап, оны бақтың ішіне салыңыз. Байланған жіптің басын жанармай багының аузына бекітіңіз. Сонда жанармайдың деңгейін қалыпты жағдайға жеткізесіз. Салонның ішіндегі жағымсыз иістен қалай құтыламыз? Мысалы, шылымның иісінен. Осы орайда табиғи заттарды пайдалану керек.
ас содасы, кофе мен белсендірілген көмір қышқылын қолдану арқылы иістен арылуға болады. Аталған өнімдерді арнайы ыдысқа салып, көліктің ішіне бір түн бойы қойып қойыңыз. Сәрсенбінің сәтті күнін бізбен бірге теледидар алдында өткізіп отырған көрерменге көтеріңкі көңіл-күй тілейміз. Адам атаулы дүниеге жылап келіп, есейе келе тек күліп жүруді тілейді. Адамның арманы ауырмау, үнемі жанының жадырап жүруі, кедергілерге кездеспеу. Ардақты ағайын, қашанда істерің сәтті, тірліктеріңіз табысты болсын. Күйбен тірліктің тұрмысын күліп жүріп жене біліңіздер. Ал жаңа күн бағдарламасының ұжымы қашанда сіздердің көңілдеріңізден шығатын жаңалықтар әзірлеуден тынбайды. Кезекті әріптестерімізге береміз. Бірер минуттардан соң қайта қауышатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Доброе утро, это программа «Женакон». Мы продолжаем. Напомню, что сегодня 3 сентября, и сейчас... У нас в нашей студии гость. Гость. Да, наш большой друг, продюсер, человек и пароход Эрик Тестенбека. Доброе утро. Здравствуйте. Привет, дорогой. Как ты? Все отлично. Как лето провело? Все отлично. Как утро начиналось? Замечательно. Все идет по плану, все идет так, как я хочу. Ага. Много работы. Не, не отдыхал. Привел мысли в порядок? Нет. Отдых был прошлый год. В этом году, с начала года, началась плотная работа. Значит, мы ждем новые проекты? Да. Сейчас. Потому что кое-какие проекты, которые уже обрели, так сказать, там, полет, они уже... Да, проекты сами двигаются, да. Те, которые работают со мной уже по 7-10 лет, они уже на орбите, поэтому сейчас шло время пустить новую волну певцов, певиц. И сейчас у меня два проекта новых. Ну, поделись. Рассказать. Это Кайрат Капанов и Санда. Оба участники X-Factor. Очень талантливые ребята. Сейчас пишется материал. Сняли уже по одному видеоклипу. Здорово. Пошли в ротацию. Кроме этого, в этом году я запустил музыкальный телеканал. Концепт его, все последнее новое на нашем телеканале, все последние, то, что слушают в мире, то, что в Европе, в Америке, все появляется у нас. И самые последние клипы тоже и казахстанских исполнителей. Кроме этого, на канале все новости шоу-бизнеса, как мировых, российских и казахстанских тоже. Вот. Ну, тяжело заниматься телевизионным проектом? Что тяжелее, телевизионным проектом или все-таки проектами, связанные с рождением новых На самом деле это взаимосвязано, потому что, если вы помните, лет 5 я занимался раскруткой телеканала «Музон», когда наша компания взяла в управление его. И это необходимость, она назревает, потому что когда начинается работа с многими проектами, их много, там 5-6-7 проектов у меня было, поэтому всегда нужен масс-медиа какой-то, да, чтобы показывать свои работы, клипы, это же как реклама артисту. Вот. Поэтому необходимость есть всегда, когда много проектов, иметь свою площадку, свой ресурс какой-то, чтобы популяризировать их среди народа. Подбор клипов казахстанских исполнителей. Вот, насколько я знаю, еще совсем недавно это была проблема, потому что качество, уровень, и тем более, если вы делаете такой микс с мировой российской эстрадой. Что-то изменилось? Сейчас качество клипов, качество вообще видения, режиссерский профессионализм, он растет у нас в стране, и наши отечественные клипмейкеры вполне могут снимать достойные клипы, поэтому все развивается очень хорошо. А как работать, вот каково работать с молодыми исполнителями начинающими? Звездная болезнь у них быстро начинается, когда они вот все-таки выходят на ту орбиту, когда это уже становится профессионализмом, когда нет споров с продюсером, с человеком, который их открыл и который их чувствует? Поначалу все они, конечно, как дети, они ничего не понимают, ничего не знают, как слепые котята, да, их постоянно направляешь. Тут просто я взял вот новые проекты, давно не делал новых проектов, вот сейчас начал работать.
и заметил за собой то, что те, кто со мной уже давно работают, они уже знают все, как надо вести, как, где лучше промолчать, когда говорю я, да, там какие-то переговоры. То сейчас молодые, они начинают лезть, я говорю: о, я забыл вас предупредить. Держите рот на замке, когда говорю я. Может, это по-диктаторски, но это правильно. Слушай на меня. Да, да. А потом, конечно, со временем они же взрослеют, они становятся уже какими-то творческими единицами. Я же не зажимаю их как диктатор, да, они должны свое видение высказывать. Мы уже работаем как компаньоны просто, на самом деле. И звездность, она на самом деле, когда человек популярный, ну, Рике, ты понимаешь, да, когда начинают, ты идешь где-то там в общественном месте, тебе надо обсуждать, и ты слышишь, просто они... Они закрываются от этого. Это не звездность, просто, ну, это неприятно слышать, когда тебя же, при тебе же обсуждают. Поэтому они надевают там черные очки, надевают капюшон и там как-то скрываются свое лицо, чтобы не слышать это, оградиться от этого. А в каком стиле ребята работают? Качественно хорошая попса. Потому что я думаю, что на рынке Казахстана это такие направления, как рэп, рок, он не очень востребован. В России, да, там все это... Очень хорошо. Ну, там культура, да. А у нас хорошая попса должна быть. Сегодня у нас в гостях наш большой друг, продюсер Эрик Тастембеков. А мы еще продолжим нашу беседу. Ну, а пока у нас небольшой сюжет. В свое время боевик режиссера Майкла Бэя «Плохие парни» полюбился публике за сбалансированность, так как сценарий обладал достаточным количеством юмора, перестрелок, погони, интриги и морали. И ничего из этого не было в избытке. Особую изюминку картине принесли актеры Мартин Лоуренс и Уилл Смит. В их игре не было фальши, и поэтому зрителю казалось, будто перед ними настоящие персонажи из реальной жизни. После не совсем успешной второй части киноленты поклонники ждали продолжения, однако долгое время от команды создателей не было никаких новостей. И лишь недавно в интервью одному из американских телепередач Мартин Лоуренс поделился некоторыми подробностями. Оказывается, на протяжении вот уже 10 лет правообладателями фильма неоднократно предпринимались попытки снять третью часть боевика. Правда, съемочная группа не приходила к согласию из-за ряда причин. Но, несмотря на это, подготовительный этап производства продолжается. Значит, вскоре мы все-таки сможем насладиться сиквелом. В последнее время телевизионные сериалы набирают большую популярность у зрителей. По масштабам и качеству съемки они не уступают полнометражным кинолентам. Таким образом, крупнейшие телеканалы мира пытаются повысить свои рейтинги. Привлечь аудиторию подобным способом попробует одна из американских кинокомпаний. В основу их будущей работы ляжет роман Барри Эйслера под названием «Раим». Эта книга повествует об истории наемного киллера, ветерана войны во Вьетнаме и бывшего агента ЦРУ Джона Рейна. Такого персонажа сыграет голливудский актер Киану Ривз. Кстати, знаменитость также будет продюсировать этот сериал. Станет ли сериал «Рейн» успешным, мы скоро сами узнаем. Не менее известный режиссер Стивен Спилберг также поддался всеобщей тенденции. Недавно знаменитость заявила о желании создать сериал на основе боевика «Особое мнение». Кстати, эту киноленту 12 лет назад Спилберг уже режиссировал. Тогда роль главного персонажа сыграл Том Круз, а вот актер телевизионной версии еще не выбран. К слову о фильме. Действие картины происходит в далеком будущем. Особым отделом полиции была разработана система предотвращения преступлений. Главным инструментом такого метода выступают люди с телепатическими способностями. Подобный способ доказал свою эффективность, пока однажды предсказание указало на руководителя проекта. Во избежание своего ареста он пускается в бега, а один из его подчиненных, узнав об этом, пытается его поймать. Дорогие друзья, это программа «Женакон», и мы продолжаем. Да, у нас сегодня в гостях наш большой друг, продюсер, гражданин, вот в самом таком большом смысле слова, да. Вы сказали, что ваши два новых проекта, то есть вы нашли ребят, да, они участвовали в огромном шоу, вы их выбрали. А вот
Возможен такой вариант, что я захотела, сильно захотела петь, сильно захотела на сцену, на эстраду. Я пришла к вам, я хочу петь, но я этого не умею делать. Но желание огромное. Возможно стать учеником, не имея какого-то багажа. Конечно, конечно, это возможно. То есть мы послушаем, как вы поете, делаем прослушивание. Если я увижу какие-то задатки, таланты, которые можно развить и пойти дальше. Если увижу в глазах это желание, этот свет, который, вот эта харизма, которая, которая будет исходить, литься, да, из вас, да, то, конечно, мы начнем работать. Вот то без, есть это все этого... достаточно просто. Главное – желание, талант и усердие. Конечно. И можно попасть в ваши такие легкие и сильные руки. Конечно. Я не беру проекты коммерческие, которые идут с какими-то деньгами. Вот у нас есть деньги, мы хотим. Потому что вот мое твердое убеждение, ну, что продюсер... очень много таких. Да, да, очень много, но мое твердое убеждение, я всегда так делал, я вкладываю только свои деньги. И поэтому, наверное, проекты качественные. Потому что я за свои деньги... буду переживать, мне их надо отбить, мне надо еще заработать. Потом, поэтому я сижу при каждой песне, аранжировке, съемке, монтаж, каждое интервью отслеживаю, потому что я не могу рисковать своими деньгами. Когда приходят люди к продюсерам с деньгами со стороны, ну, ему не важно, что будет с этим дальше проектом. Он сейчас заработать, там, половину бюджета урезать, купить машину и все. Я вкладываю только свои деньги, я твердо убежден, что продюсер должен поступать именно так. Ну, а бывает такое, что вот действительно очень талантливый человек, да, с огромным потенциалом, а вот, ну, не пошел. И очень много таких на самом деле. Но, к сожалению, есть, как бы, у меня финансовая емкость, у меня она же не бездонная, чтобы всем помогать. То есть я беру вот мне как подсказывает, я чисто интуитивно, как подсказывает мне сердце, я, если вижу в человеке то, что меня заставило, да, что мурашки, как голос, талант, если я вижу этот цвет, который меня очаровал, я знаю, что моя задача как продюсера народу, тоже, чтобы народу стало это доступно, заставить любить народ его, за то, что я люблю тоже его, как бы, да, то есть донести свою любовь к нему и применить на народе. Вот это задача главная. Да, вот так вот. Не так уж и все просто. Но опять-таки возвращаюсь, главное желание, главное любовь и главная работоспособность. Только любовь. И вера. И вера. Вера, да. Надежда, любовь. Ну, я думаю, что не лишним будет в это утро все-таки еще раз напомнить нашим молодым, как нужно жить, чтобы было столько оптимизма, да? Ну, да, не то, что нужно, а как, наверное, хочется жить. Хороший и вопрос, пожелание? Да, хорошее пожелание дам. Вообще, как в Торе написано, да, мир совершенен, причина в тебе, как ты воспринимаешь все, что тебя окружает. То есть не надо, много людей, которые пытаются из зависти или еще с каких-то там негативных... чувств тебя, оскорбить, задеть. Не надо на это реагировать, потому что ему все равно, а ты ешь себя. Относись ко всему с любовью, люби, кто с тобой, люби, кто без тебя, люби всех. Любовь, по-моему, вот она как раз и наставляет вот на этот правильный путь, на гармонию, которая будет у тебя в душе. Прощай всех просто, понимай, пытайся понять, оправдать. Только любовь к ближнему, любовь ко всем людям, не деля их на плохих. Мы не можем же, то есть нас создал Всевышний. Да. И мы не можем же обижаться на человека, который родился без уха, без глаза. Да? Ну, вот. Угу. Бывает, людям Бог при создании их не дает какие-то чувства порядочности, какой-то честности, не знаю, там, благодарности. Ну, да. На это обижаться не надо, их создал Бог. Надо принимать их такими просто. Вот и все. И от этого ты не должен там, их как-то ненавидеть, что-то ему желать плохого. Надо желать только хорошего. Космос, он тебе вернет это сполна. Ну, вот так. Любите и будьте любимы. Говорит Эрик Тастембеков, продюсер, большой наш друг и гость. Программа «Жена Кун». Қымбатты көрермен, күз мезгілі көптеген жаңалықтар мен жаңа шылдықтың бастауы. Жаз мезгілі демалыс уақыты болғандықтан оқушылармен бірге мәдени ошақтар да демалысқа шығады. Жаңа оқу жылы күздің алғашқы күні басталады. Оқушылар, студенттер қалаға оралып, білім алуға кіріскенде театрларымызда көрермендерге өз қойылымдарын ұсына бастайды. Түрлі мәдени шаралар да көбіне осы күз мезгіліне жоспарланады. Бүгін қандай мәдени шаралар өтеді екен? Афишайдарына көз жүгіртейік.
Бүгін Шымкент қаласындағы Достық үйінде Нұсана Әзір Ысқақ театрының кезекті концерті өтеді. Басталуы кешкі сағат 19:00-де. Ал Алматы қаласында жанданған кенептер атты Ван Гогтың көрмесі Достық Плаза сауда орталығында болмақ. Алматы қаласындағы орталық мемлекеттік мұражайында Ариран Корейдің жаны атты көрме өтеді. Астана қаласындағы заманауи өнер мұражайында портрет, пейзаж және натюрморт атты ресей мен Украина және отандық суретшілердің көрмесі болады. Сондай-ақ ағаш шебері Нұрсұлтан Қалиевтің ағаштың сиқыры атты көрмесі өтпек. Қостанай қаласының 135 жылдығына орай павлодарлық суретші Жанетта Наурузованың ашық аспан астында атты жеке көрмесі облыстық сурет галереясында өтеді. Басталу уақыты таңғы сағат 10:00-де. Қарағанды облысындағы тарихи өлкетану мұражайында бабалардың бейнесі атты көрме болады. Жаз мезгілі аяқталды. Жаз айларында демалуға мүмкіндіктеріңіз болмады ма? Қоңыр көз көңіліңізді түсірмесін. Ештеңке жақсы емес пе? Күз маусымында да естен кетпес демалысты өткізуге әбден болады. Жақсы уақыт өткізуге арналған мекендер жазғы демалыс орындарынан көп болмаса, аз да емес. Әсіресе дәл қазір барлық жерде ыстықтың беті қайты бағалар түсіп тұр. Отандық туризм жайындағы келесі айдарымыздан күз мезгілінде қайда барып демалуға болатынын біле аласыздар. Нағыз демалыстың кезеңі жадыраған жаз айларында артқа тастап, сары күзге аяқ бастық. Біріміз теңіз асып саяхаттасақ, енді біріміз күйбелең тіршілік қамымен жүріп, өзімізге уақыт бөлуге үлгермей қалуымыз мүмкін. Егер де демалуға үлгермегендердің қатарында болсаңыз, біздің айдар сіз үшін құрметті көрермен. Экран алдына жақынырақ жайғасып алыңыз. Жыл санап, қазақстандық саяхатшылардың саны артып отыр. Статистикалық агенттіктің мәліметтеріне сүйенетін болсақ, 2008-2010 жылдар арасында шетелдерге шығып саяхат жасаушылардың саны жылына 15%-ға, 2011 жылы ол 40%-ға артқан. Авразия компаниясының директоры Ахмет Илкай аралдарға бару мен Европа турлары бүгінде қазақстандық саяхатшылар жиі баратын орынға айналса да, Түркия ең басты бағыт болып алды. Қатарды берер емес дейді. Мәселен, Анталияға өткен жылы 230 мың саяхатшы барыпты. Ал екінші орында Таиланд тұр екен. Соңғы кезде қауіпті аймақ саналғанына қарамастан, тропикалық елге жастар көп баратын болып шықты. Үшінші орында Біріккен Араб Әмірлігі. Сондай-ақ Дубайда демалғысы келетіндердің де қатары жыл санап өсіп келеді. Ең көп баратыны түрік елі. Денсаулық туризм үшін адамдар бүгінде Сеулді таңдайды. Алайда демалыс туризмі бойынша бірінші орында Түркия. Сосын Дубай және Таиланд. Қазір осы елдердің маусымы десекте болады. Түркияның Анталия, Бодрум қалалары, сондай-ақ Анталияның кішігірім Белек, Аланья сынды қалалары да сұранысқа ие. Көпшілігі Анталияны таңдап жатады. Ахмет Мырза 3 жылдан аса туризм саласында қызмет атқарып келеді. Осы жылдар арасында анықтағанымдай қазақстандықтар күн суыта бастағанда теңіз жағалауына барып, күнге қыздырынғанды жөн көреді дейді. Расымен де күз айында қаржы жағынан да оңтайлы болып тұрған түрік ел екен. Қазақстандықтар кемерге барғанда жиілетіп жүр, демалыс туризмін таңдайды. Себебі қолдары қалып босаса, теңіз бен мұхит жағалауына барған ұнатады. Ал еліміздегі жапон халқы мәдениет туризмге ден қойған. Анадолы, Каппадокия, Эфес мұнарасы қызықты оларға. Ал қазақстандықтарға теңіз жағалауынан артығы жоқ. Ахмет Мырзаның айтуынша, шетелге алғаш саяхат жасайтындар алдымен Түркияға барады екен. Екінші рет саяхаттаушы тағы да Түркияны таңдайды. Үшінші ретте де ол Түркияны таңдауы ықтимал. Бұдан кейін ғана Европа елдері қызықтыра бастауы мүмкін дейді ол. Бірақ Европаға бару үшін аса көп құжат туралауға тура келетіні жасырын емес. Соңғы кездері Мальдива, Сейшел, Маврикий аралдарына демалуға деген сұраныс артып отырғанға ұқсайды. Әрине, бұл арзан демалыс.
емес ендеше, ембек демалысыңыз күз айында болса, қалтаңыз көтеретін біз айтқан бір ғатар елге саяхат жасасаңыз болады. Ал біз келесі сәрсенбіде дәл осы айдарымызда күз айында отандық туризммен саяхаттауға болатын Қазақстанның ең әсем жерлеріне толығырақ тоқталамыз. Жіберіп алмаңыздар, ал әзірге сапарларыңыз сәтті болғай. Қазына Абдығаппар, жаңа күн. Елдар, киноға түскін келе ме? Әрине, жақсы рөл ұсынса жоқ демес едім. Кино саласында ойдан шығарылған кейіпкерлер көп. Мәселен, граф Дракула. Ол жайында 72 кино түсіріліпті. Лондондық тыншы Шерлок Холмста ойдан тұған кейіпкер. Ол туралы 66 кинокартина бар екен. Ал жануарлар жайлы кинолардағы ең танымал хайван Лесси есімді ит. Ол бір өзі 50 шақты америкалық кинода басты кейіпкер болыпты. Мәссаған, сен болсаң киноға түскін келмей ме дейсін? Келеді әрине, мен түгіл иттің өзі қанша фильмге түсіпті көрдің ба? Мәскеулік Салют кинотеатры «Титаник» кинофильмін 2 жыл қатарынан көрсеткен әлемдегі жалғыз кинотеатр екен. Осы уақытқа дейін 60 кинокартинаға түскен ойдан жасалған кейіпкерлердің бірі Тарзан екен. Иә, кинода да қызықтар көп екен. Еуразия кинобайқауы биыл 10-ші рет шымылдығын ашады. Қыркүйектің 15 мен 20-сының аралығында Алматыға барлық киногерлер жиналады. Биылғы кинофестиваль Қазақтың бір туар азаматы, дарынды режиссер Шәкен Аймановтың 100 жылдығына орай өткізілмек. Ұйымдастырушылардың айтуынша байқауда Еуропа мен Азияның және ТМД елдерінің кинотуындылары бақ сынасады. Қазақстан, Ресей, Франция, Оңтүстік Корея, Жапония, Германия, Қырғызстан, Израиль, Өзбекстан, Ирак, Түркия, Үндістан мен Қытай елдерінен 170 картина халықаралық дәрежедегі шараға қатысуға ниет танытып отыр. Байқау аясында Шәкен Аймановтың шығармашылығына арналған бірқатар іс-шаралар да өткізілмек. Режиссердің өмірінен сыр шертер киноальбомның тұсауы кесіліп, деректі фильм көрермен назарына ұсынылады. Сондай ақ дарынды режиссерді еске алу кеші де ұйымдастырылады. Тамыз айында режиссер Майкл Бэйдің «Мутант таспақалар» туралы шытырман оқиғалы кинотуындысы көпшіліктің назарына ұсынылды. Жаңа кейіпке енген ниндзялар көрерменнің көңілінен шыққан сыңайлы. Сұлу Бикеш Меган Фокстың қатысуымен түсірілген фильм бірнеше апта бойы үздіктер қатарынан түспеді. 7 тамыздан бастап көрерменге ұсынылған фантастикалық боевик алғашқы уикендте өз елінде 65 миллион доллар тапқан. Ал әлемдегі жалпы көрсеткіші бір аптада 94 миллион доллардан асып түсті. Мол қаражат жинаған кинокартина жалғасатыны мәлім болды. Режиссер Майкл Бэй шытырман оқиғалы туындыны ары қарай жалғастыруға ниет танытып отыр. Екінші ниндзя таспақалары 2016 жылы маусым айында жарыққа шығады. Они черепашки. Что еще ты мне о них расскажешь? Они ниндзя. Елдар, кеше ғаламторды ақтарып отырып, мынандай мағлұматты көзім шалды. Мамандардың пікірінше, жер бетіндегі ең бақытты балалар Нидерланды, Испания, Италия елдерінде өмір сүреді екен. Қызық екен, оны қалай анықтадың? Олар осыны анықтау үшін арнайы сараптама жүргізіп, балалардың өздерінен сұрапты. Сөйтсе, Нидерландық 8 бен 15 жас аралығындағы балалар ата-аналары көп табыс тауып, ештеңеден мұқтаж етпегенде ғана бақытты боламыз депті. Ал сосын, испаниялықтар болса, ата-анамыз тату болса, отбасымыз бүгін бүтін болып жатса бақыттымыз дейді. Ал италиялықтар ше? Ал италиялық балалар болса, бақытты болу үшін мемлекет көмектесу керек дейді. Бұл келтірілген деректердің бәрі көңілге қонымды десек те, ең бақытты балалар қазақтың ұрпағы екеніне сенімдімін. Өткені жоғарыда айтылғанның барлығы біздің елде орындалып жатыр ғой. Толықтай келсемін, кезекті балапандарға берейік.
Карлтон, Казахстан. Балабақшада сабақ оқимыз, ұйықтаймыз, тамақ ішеміз, ермексізбен мұсындаймыз. Менің атым Мағауия. Менің жасым бесте. Мен бақшада ойнаймын, ұйықтаймын, тамақ ішемін. Мен бақытты баламын. Күндеріне сәтті өтсін. Айы отты патады, екі қолы патады. Апай сұзақ сұзаса, ұйықтап қалға басқада. Ұзын құлақ сұқ қоя, есі қалып сұрдыды. Ойлық қалып келеді, атқа бұтқып дүгілді. Қала бейді аттыды, қиығыды зақ көзіді. Келді атқа допада, көзегіні өзінен. Міне, ағайын, сәрсенбі күндерінің жаңа күнмен бірге сәтті басталды деп сенеміз. Жаңа күн жағымды жаңалыққа толы болсын. Келер күн кемшіліксіз болсын деген тілекпен сөз кезегін әріптестерімізге беріп, өздеріңізбен қоштасамыз. Біздің айтарымыз әлі де көп, бізбен болыңыздар, әр күн сайын жаңа күн бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Амандықта, саулықта. Кездескенше. Люблю тебя я всей душой, моя страна. Доброе утро! Программа «Жанкун» приветствует вас. 3 сентября 1875 года в Австро-Венгрии в небольшом городке Мафферсдорф родился Фердинанд Порше, немецкий конструктор автомобилей, бронетанковой техники и основатель компании Порше. Кажется, самой судьбой ему была уготована участь стать конструктором, ведь у отца Фердинанда была маленькая ремонтная мастерская, где юноша и начал работать. 15 лет. Параллельно он учился в техническом училище, для чего по вечерам отправлялся в соседний город. Фердинанд Порше рано проявил себя как самостоятельный конструктор. Уже в 25 лет, создав свой первый автомобиль Лохнер Порше, именно этот экипаж получил гран-при Парижской всемирной выставки в 1900 году. 20 лет спустя Порше, работая главным инженером штутгартской компании Daimler AMG, разработал гоночный автомобиль. Под его началом были созданы знаменитые «Мерседесы» S и SS. А позже в Штутгарте Порше открыл одноименное конструкторское бюро, и очень скоро на свет появился прообраз знаменитого «Жука». Говорят, если бы Порше создал только «Жука», он все равно стал бы известен как гений машиностроения. Кто еще из великих людей родился в этот день и какими знаменательными событиями он отмечен, узнаем из следующего материала наших утренних журналистов. В этот день, в 1846 году, родился Альфред Брандт, немецкий инженер, прославившийся строительством туннелей в Альпах и начавший строительство знаменитого Симплонского туннеля. В 1856 году, 3 сентября, родился Луи Салливан, архитектор, создатель первых небоскребов. Также в этот день, в 1869 году, родился австрийский химик, Нобелевский лауреат 1923 года за изобретение метода микроанализа органических веществ Фриц Прегль. В этот день, ровно 109 лет назад, появился на свет Карл Дэвид Андерсон, американский физик, открывший в 1932 году позитрон, за что в 1936 году получил Нобелевскую премию по физике. 3 сентября в 1984 году британский генетик Алек Джеффрис обнаружил, что ДНК каждого человека неповторима и уникальна, как уникальные отпечатки пальцев. Так зародилась генетическая дактилоскопия. Это стало новым этапом развития криминалистики. Доброго утра всем казахстанцам. Программа «Жанакун» на телеканале «Хабар» продолжается. Сегодня с вами Нурлан Абдуллин. И очаровательная Светлана Коковинец. На календаре 3 сентября, среда. Встречайте новый день вместе с нашей программой, и вы узнаете много полезного и интересного. Ну, например, прямо сейчас наша постоянная рубрика о любимом Казахстане и о народах, которые дружно живут здесь под одним небом.
Мы все живем под одним небом, в котором ярко светит солнце и которое одинаково равно обогревает своим цветом представителей более 130 национальностей, проживающих на территории Казахстана. Каждая из них имеет свою историю, свои интересные страницы. Кто-то прибыл сюда осваивать бескрайние степи, поднимать целину, а кто-то оказался здесь не по своей воле. Наглядный пример тому чеченцы, депортированные в Казахстан в 1944 году. Бабушка рассказывала, когда их депортация была, как их там, как им тяжело было. Им ничего не говорили, вроде было, как в вагонах. Без никаких предупреждений сразу зашли, всех собрали и увезли их в вагонах. Говорит, казахи очень даже хорошо приняли. Вот. И сейчас вот сами видите, как, алхамдулилла, как все хорошо живут здесь чеченцы. Никто никого не притесняет, очень дружные люди, дружные. Сегодня мы живем в спокойствии и мире, но если заглянуть в страницы истории, то можно найти события, навевающие холод. Так тогда, в 44-м, чтобы местные жители не помогали чеченцам, их запугали, сказав, что в поселок едут люди с большими носами, которые убивают всех подряд. Но простой народ сразу определил, кто враг, а кто жертва. Ну, очень добрые, хорошие, очень хорошая семья. Они нас уважают, потому что они помнят те тяжелые годы, когда они привезли их сюда и эту помощь в руки подали наши казахи. Кстати, необходимо отметить, что практически вся чеченская диаспора знает или хотя бы понимает казахский язык. Семья Цакаевых тому не исключение. Мы никак не разделяем, что они чечены там, или казахи. Мы к ним относимся как к своим, и они тоже так же. Поэтому та политика, которую вот наш президент держит, вот это дружба всех народов, она вот здесь вот наяву. Сегодня у Зары Цакаевой большая семья, у нее 6 заботливых детей. Она бабушка 15 внуков, прабабушка 4 правнуков. Все они дружно живут в Казахстане под одним небом, под одним шанераком. Назирке Садыкова, Эльнур Касиман, Евгения Гришанина, Жанакун. Прекрасное утро, нового дня всем нашим телезрителям. Жанакун на телеканале Хабар продолжает свое вещание. Напоминаем, сегодня 3 сентября, среда, и сейчас пришло время узнать прогноз погоды на сегодняшний день. Нурлан, как ты думаешь, с помощью какого простого приема можно достаточно быстро увеличить продажи товаров? Ой, Светлана, я все как-то больше пою, знаешь ли, и не очень задумываюсь о торговле. И напрасно. Голос, между прочим, это тоже товар. И его нужно уметь продавать. Так вот, самый простой прием для увеличения объемов продаж и привлечения новых клиентов – это визитные карточки. Не может быть. А мне кажется, что их чаще всего
выкидывают как-то? Ну, выкидывают это да, но меньше, чем другие листовки. Однако многие люди кладут визитки в кошелек, а при необходимости вспоминают о них и достают. Учту на будущее. А пока давайте узнаем, какие еще новые рекламные ходы придумали производители. Автомобильный рынок широк и безграничен. Потребность в передвижении всегда двигала процессом создания новых моделей, увеличением конкуренции среди признанных лидеров и появлением новых брендов. Поэтому продвижение продукта для автоконцернов сегодня так же важно, как и технологический процесс. «Лучший друг по жизни» – именно этот лозунг используют авторы рекламного ролика одного из американских гигантов. Для многих этот лучший друг – собака, что мы и можем наблюдать в видео. Существо, которое всю жизнь провело вместе с героиней ролика. Но есть также и неприметный друг, на которого нам мягко намекает, который всегда рядом – ваш автомобиль. Создатели этого видео делают упор именно на желание родителей сделать своих детей счастливыми. Ребенок, переодетый в костюм известного злодея звездной эпопеи, пытается воспользоваться силой своего героя. Но получается это у него только встретив автомобиль отца. Автомобиль, который по задумке авторов сделает вашу семью счастливой. При покупке машины многие водители обращают внимание именно на звучание выхлопной системы. По их мнению, именно этот критерий олицетворяет мощь автомобиля. Чем громче звук, тем быстрее ты едешь. Хотя это не всегда именно так. Genuine Toyota exhaust tips and TRD performance dual exhaust systems. Доброго утра всем казахстанцам! В эфире программа «Жанакун» на телеканале «Хабар». Напомню, сегодня среда, 3 сентября. И если вы не успели посмотреть какой-либо интересный для вас материал или пропустили весь выпуск, напоминаем, что все самые интересные материалы наших корреспондентов вы в любое время можете найти в интернете. Как на сайте телеканала «Хабар», «Хабар.кз», так и в социальных сетях. Ну а найти наши страницы во всемирной паутине очень просто. Набирайте «Жанакун» в строке поиска ВКонтакте и Фейсбуке и всегда будьте в курсе всего самого интересного. Подписывайтесь на них, и вам будут приходить уведомления о наших новостях и эфирах. Жанакун на телеканале Хабар и в интернете. Это всегда интересно и полезно. Американская певица Майли Сайрус, знаменитая своими выходками, вновь отличилась. Сейчас Сайрус находится в турне, и после удачного нью-йоркского выступления она вместе со своей командой ворвалась в один из самых шикарных отелей Большого Яблока – Greenwich Hotel. Как сообщают источники, ссылаясь на слова очевидцев, компания вела себя вызывающе, и начали скандалить они уже в лобби отеля. Жильцы жаловались на отвратное поведение новых гостей. Те же и вовсе вели себя как малолетние преступники. Менеджеры певицы попытались мягко поговорить с Майли и попробовать уговорить ее компанию вести себя поспокойней. Однако Сайрус разбушевалась еще больше. Майли начала кричать, что все должны быть благодарны ей за то, что она выбрала именно их отель, и радоваться ее присутствию. В общем, типичный случай звездной болезни 21-летней звезды. 22-летний британский актер Дэниел Рэдклифф собирается связать себя узами брака.
Избранницей исполнителя роли Гарри Поттера стала 22-летняя британка Розанна Кокер. Молодые люди познакомились на съемочной площадке фильма «Гарри Поттера и принц полукровка» в 2007 году, однако долгое время оставались просто друзьями. Встречаться Дэниел и Розанна начали прошлым летом, но они должны были скрывать свои отношения, поскольку актер был связан контрактом до премьеры последней части франшизы. Зато теперь папарацци часто фотографируют молодую звезду за ручку с его новой подругой. Рэдклифф даже намерен жениться на возлюбленной и якобы даже попросил руки девушки у ее отца. Тот выбор дочери поддержал. Сейчас Розанна Кокер живет на два дома, разрываясь между апартаментами Даниэла Рэдклиффа в Нью-Йорке и ее родительским домом в Великобритании. Если пара актеров Гарри Поттера только создают свои отношения, то не менее известные влюбленные Роберт Паттинсон и Кристен Стюарт празднуют воссоединение. Пара Стюарт-Паттинсон не перестает удивлять папарацци драматичностью своих отношений. Ведь совсем недавно, улетев на съемки в Австралию, Роберт Паттинсон запретил Кристен Стюарт приближаться к нему. А теперь, вернувшись домой, актер празднует с возлюбленной воссоединение. Звездная пара провела ночь в окружении друзей в одном из караоке-клубов Лос-Анджелеса. И вскоре в интернете появились сообщения очевидцев. Они весело проводили время в компании друзей. Очень милые люди, и Кристин немного смущалась, сообщили свидетели. Позитивно-развлекательная и информационно-познавательная программа «Жанна Акун» подошла к концу. Спасибо вам, друзья, что провели это время вместе с нами. Смотрите нас каждое буднее утро на телеканале «Хабар» с 8 до 10 часов утра. Ну а мы желаем вам успешного дня, и пусть хорошее настроение и бодрость не покидают вас. И не только сегодня, а всегда и везде. И независимо от погоды. С вами это утро встречали Нурлан Абдуллин. Ну и Светлана Коковинец. Хорошего дня, увидимся. До новых встреч.